Қарағандыда қызылша дерті өршіді. Жұқпалы ауру алғаш рет қаңтар айында тіркелген. Қазір бұл диагноз 23 адамға қойылып отыр. Дертке ұшыраған науқастар оқшауланып, тіпті аурухананың дәліздеріне шығуға тыйым салынады. Медицина мамандары аурудың сырттан келгендігін айтады, ал оның өршуіне халықтың екпеден бас тартуы себеп. Балалар кеселін жұқтырғандардың көбі студенттер, қазір оларды шұғыл егу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Последние случаи заболеваемости у нас отмечались в 2006 году. Қызылша ауру соңғы рет облыста 2006 жылы байқалған болатын. Сол уақыттан бері халық ішінде бұндай ауру байқалмады. Сонымен қатар қызылшаға қарсы егу жұмыстарда жүргізіліп отырды. Соған байланысты соңғы 8 жылда бұл ауру түрі бізде тіркелмеген. Вакцинациядан өтпегендер көбінесе қызылша дертіне шалдығып, басқа адамдарға жұқтырады.